603 жылы біртұтас түрік қағанаты екіге бөлінді: батыс түрік қағанаты және шығыс түрік қағанаты. Батыс түрік қағанатының негізін қалаған Тардуш қаған. Оның тұсында қағанат жеке мемлекетке айналды. Мемлекеттің жері ұлан-ғайыр болды. Алтайдан Каспий теңізіне дейін созылып жатты. Қысқы ордасы Суяб, жазғы ордасы Мыңбұлақ еді. Қағанат халқы 10 оқ бұдын деп аталды. Әр тайпа бір түмен, яғни 10 мың әскер шығаруға міндетті болды. Осылайша қағанаттың қуатты әскері қалыптасты. Батыс түрік қағанатының ең мықты билеушілерінің бірі Тон Ябул қаған. Оның кезінде мемлекет күшейіп, шекаралары кеңейді. Орта Азия мемлекеттеріне қатаң бақылау орнады. Қытай шежіресінде тіпті батыс варварлары ешқашан дәл осылай қуатты болмаған деп Тон Ябудың дәуірін сипаттады. Қағанаттың орталығы Жетісу. Мұнда Ұлы Жібек жолы өтті. Бай қалалар өсіп өркендеді, сауда мен қолөнер дамыды. Бірақ Тон Ябу өлген соң билік үшін тартыстар басталып, қағанат әлсіреді. Кейін оның орнына жаңа мемлекеттер Қимақ, Түргеш, Оғыз қағанаттары пайда болды. Осылайша батыс түрік қағанаты кейінгі қазақ жеріндегі көптеген мемлекеттердің іргетасын қалады.